Қазіргі таңда пәтер сату және алумен айналысатын бәсекелестердің саны көбейген. Соған қарамастан соңғы бірнеше жылда оңтүстік Астанадағы жылжымайтын мүлік бағасы өзгермепті. Бүгінде аталған қызмет саласында жұмыс жасайтын арнайы агенттіктердің пікірі де әртүрлі. Бірақ бағаның түсіп немесе өсетінін ешкім дөп басып айталмай отыр. Нарықтағы қазіргі жағдай өткенмен өлшегенде біршама арзанырақ, агенттік мамандардың пікірі осы. Ол кезде бағалар өте қымбат боп, сол кезде елдің аузын, ел ойлады, енді тағы да көтерілем екен деп, сол уақытта бүгінгі сияқты пәтерлер, жылжымайтын мүліктер сатылып алып жатты. Енді ол жағдайға қарағанда, бүгін мен ойлайым, бүгінгі жағдайда жылжымайтын мүліктің бағасы ондай қымбат емес. Елімізде біраздан бері құлдырап қалған жылжымайтын мүлік құны осыдан 5-6 жыл бұрын шарықтаған болатын. Ол қалтасы қалыңдарға салмақ түсірген жоқ. Бұдан кейін жеткен дағдарыс бәсекенің бағасын сабасына түсірді. Ал жылжымайтын мүлік федерациясының президенті алдағы 3 жылда тұрақтанып қалған құн түспейді деп отыр. Мы тоже мониторим рынок недвижимости. Біздің зерттеуіміз бойынша нарықтағы қазіргі баға сатып алушыны да сатушыны да қанағаттандырады. Бағаның түсуіне еш негіз жоқ. Банктердегі ипотека бағдарламасы әлі күшін жойған жоқ. Әрі 1-2 банктің ипотекасы тоқтаған, бірақ ол нарықтағы бағаға әсер етпейді. Қазіргі таңда алып шаһардағы тұрғын үйлердің 1 шаршы метрі 1000-1500 доллар көлемінде. Тіпті қаланың жоғарғы бөлігінен үй алуға кез келгеннің қалтасы көтермейді. Ондағы элиталық тұрғын үйдегі бір бөлмелі пәтерлер құны 70 000 доллардан асады. Үмбетәлі Меймеш, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.